Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге күндеріңіз сәтті өтсін, әрі жағымды жаңалықтарға толы болсын дейміз. Біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Доспаева Жұмагүл Ораковна, білім мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі және Сүлейменова Эльвира Батырбековна, тарих пәнінің мұғалімі. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте тамаша. Өте жақсы. Енді оқытушылар ерте тұру керек шығар, ұйқыларыңыз қанды деген ойдамыз. Әдетте де осы уақытта тұратын шығарсыздар енді. Үнемі осындай уақытта тұрып, ісімізге кірсеміз, бүгінгі ісімізге сәттілік берсін, таламыз оң болсын, еліміз еркіндік туы аңсаған, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Рахмет. Енді бүгін сіздерді арнайы студиямызға қонақ ретінде шақырып отырмыз. Себебі осынау бір Ақтөбе өңірінен шыққан дарынды ақын жазушыларды, тарихи тұлғаларды таныту мақсатында ұлы тұлғалардың қатары қаншалықты бізде қалың болған, осы туралы сіздермен сүбелі сұхбат жүргізгелі отырмыз. Енді айтыңыздаршы, қазіргі кезде қазақ тілі мен әдебиеті пәні және оған қоса тарих пәні жаңа білім бағдарламасы бойынша қалай өткізіліп жатыр? Балалар қаншалықты білімді қабылдай алып жатыр? Рахмет. Жалпы енді бүгін білім жалпы осы біздің қоғамымыздың басты құндылығы болып табылады. Біз енді өзіміздің практикамызбен ұштастырып қана қоймаймыз. Оны жаңағы өзіндік игіге жарату ісімен жалғастырып отырмыз. Біз енді мектеп оқытушылары болғандықтан жалпы тарих пәнін қазіргі таңда енді өздеріңіз білесіздер, ақпараттық жүйе, жаңа технологиялардың қарқынды дамуы. Біздің оқушыларымыз тек қана оқулықпен ғана шектеліп қоймайды. Сонымен қатар жан-жақты іздену үстінде. Қазіргі енді мына жаңа Қазақстанда жаңашыл өмірді бастағалы тұрмыз. Сондықтан біз осы тарих пәнін оқытуда жалпы оқушылардың тарихқа деген қызығушылығы күннен күнге артып келе жатыр. Жаңалыққа жаны құмар өркениетті дамыту әрине жас ұрпақтың қолында. Сондықтан да халқымыз кемеліне келіп өркендей өсу үшін азаттық пен білім қажет деп Шоқан Уәлиханов айтқандай, моңғолдар Шыңғыс ханымен болса, абайлар қазақтар ұлы абайымен дараланып келеді. Сондықтан да ел ертеңі білімді саналы ұрпақ қолында болғаннан кейін жаңартылған білім мазмұны бүгінгі оқушылардың талабын, үлкен сұранысын жалпы өзімнің ойым бойынша қанағаттандырып отыр. Себебі тарих қойнауына, әдебиет қойнауына бойұсынып, өзінің қызығушылығын арттырып, дінін, тілін, жалпы ұлтының болашағы үшін жас ұрпақтардың жалпы өресінің биіктігін көреміз біздер. Сондықтан да енді болашағымыз жарқын болады деп ойлаймыз, ондай ұрпақтарымыз тәрбиеленетін болса. Бағана біздің әріптесіміз екеуміз айтып өткендей, қазіргі таңда ұлы даланың ұлы адамдары туралы, яғни абай танушы, Жұбанов танушы, әуезов танушы деген секілді, яғни өңіріміздің қазақ елінің көптеген ұлы тұлғалары танылып көрсетіліп жатыр. Ал қазіргі таңда кім танушылар жоқ? Яғни не себепті Мағжан танушы деген жоқ? Не себепті мысалға Мұқағали танушы деген жоқ? Мысалы не үшін олар дәріптелмей жатыр, немесе зерттелмей жатыр? Енді тарихқа келетін болсақ, өздеріңіз білесіздер, осы біздер енді мына патшаның Ресей қоластында болғанымыз, одан кейінгі мына Кеңес одағының қолында болды, қолысында тәуелсіздігімізді алғаннан кейін шындығында тарихтың шындықтары жаңа ашылып жатыр. Оны тәуелсіздік алғаннан кейін ғана тарих беттеріне шығып жатыр. Бұл осы жақында осы Сақтаған Байышев атындағы кітапханасында оқушылармен болғанбыз. Сонда жаңағы осы және де біздің мектепте үлкен оқушылардың арасында тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын деген тақырыпта үлкен шара өтілді. Сол шарада, 8 күндік шарада, яғни оқушыларымыз барлық осы тәуелсіздік жолындағы біздің үлкен жаңағы тарихтың шындықтарын осы оқушылар өз
жаңағы ойларын, сол шындықты ойларын ортаға салды. Жаңағы енді сіз айтып отырсыз ғой, сіздің сұрағыңыз дұрыс, енді бұл біздің заманымызға енді осындай бір қиын қастерлі өмірді басымыздан кешірдік. Сондықтан да ендігі жастарымыз өзіміздің жаңағы патриоттық сезімімізді ұялатып балаларға деген мына өзіміздің ұлттық кодымызды жоғалтпау үшін салт-дәстүріміздің барлық жан-жақты дарытуына барлық жаңағы жұмыстарымызды жұмыстанып жатырмыз енді. Ал менің ойымша жалпы жаңасы айтып жатсыз ғой. Танытушы ғылымда ғалымдардың зерттеуші ғалымдардың есімі неліктен ұлықталмай жатады? Иә, себебі деген мен оны айтамын. Мысалы, мен өзім жеке пікірім, Абайды абай еткен Мұхтар болса, Мұхтарды дана дара еткен Абай. Сондықтан да екеуінің үндесі арқылы әлемге танылды қазақ елі. Ендеше зерттеуші ғалымдардың орны мен үшін танылмайды деген сөзге қарсымын, жалпы өзім пікірім. Рахмет. Ал дәл қазір біздің арнамызға қоңырау шалып пікір білдіргісі келіп отырған біздің тұрақты көрерменіміз бар екен, қоңырау қабылдап алайық. Алло, сәлеметсіз бе? Мына қайырлы таң. Мектеп білім сабағынан мұғалімдеріне мен бір сұрақ қояйын деп едім, әсіресе тарих пәніне. Айтайын деп отырғаным, тарихтың енді школдың программасынан басқа енді біздің тарихымыздың Абайды танытам деп өзін де танытып өтті. Сол сияқты ізденіс басқа елдерменен. Біздің енді жоғалып кеткен тарихтарымыз аз емес қой. Сосынғы жерде Турция менен Монголиядан тек школ программасы емес, өздерінің ізденістері бар ма екен, болса қандай балдарды өздеріне тартып отыр. Сол әдебиетпенен әрине тарих бір-бірменен сабақтас. Осы екеуіне де осындай сұрақ қойғым келіп отыр. Жақсы, рахмет сауалыңызға. Қазіргі кезде мектеп бағдарламасынан бөлек өздеріңіз қандай зерттеу еңбектерімен айналысып жатырсыздар? Осыған саятын сауал болды ғой. Жақсы, рахмет. Жақында біздер мына Стамбул қаласына оқушыларды ғылыми жобаға апарғанбыз. Сол ғылыми жобада тарих пәнінен осы киноиндустриясы жайлы оқушы 9-шы кластың оқушысы осы тақырыпта жалпы осы біздің киноиндустрияны Шәкен Айманов киностудиясынан бастап, Амангелдінің дыбыссыз киносы шығарылды ғой. Жалпы осы индустрияның, киноиндустриясының даму ерекшелігін оқушымыз ізденіп сипаттады. Сол түрік елінде өзінің жаңағы ғылыми жобасын қорғады. Жалпы тек қана мектеп жаңа оқулығымен ғана шектеліп қоймаймыз. Жалпы оқушылар жан-жақты, міне ертең амандық болса 23-ші желтоқсан күні Дубайға балалар олимпиадаға жол жүрейін деп жатыр. Сол тек қана жаңа апай айтқандай енді әлемді танытып жатырмыз барымызша, балалардың ізденістері өте жоғарғы сатыда. Негізі көрерменіміздің сауалы оқушыларға қатысты емес, оқушылардан бөлек. Сіздеріңіз қандай зерттеумен айналысып жатырсыздар дегенмен? Бір диссертациясында бірдеңелер жазып жатқан жоқсыздар ма? Жоқ, онымен айналыса ойған жоқпыз. Жалпылама енді қауымдастық деген үлкен бір орын алады. Білім мектеп гимназиясының жалпы ұжымы, оқушылары жан жақты бүгін заманның талабына сай жан жақты білім алып жатыр. Мысалы, мен кешегіде бір үлкен 7-ші Г-класс оқушысы Жауғашты Кәусар деген бүгінгі қоғамның жалпы өзекті мәселесі Нұрдәулет Ақыштың әжелер қайда, бүгінгі әжелер бейнесі қайда деген шығармасы бойынша үлкен ғылыми жобаға қатысты. Сонда баланың бүгінгі әжелердің бейнесін сомдауда, жалпы қоғамдағы ұлттық құндылық тәрбиенің өзектілігі туралы, анадан ертегімен тәлім тәрбие алып өскен ұрпақтың болашақтағы өмірі жарқын болатындығы жөнінде үлкен жоба қорғады. Бірақ енді біздің мектептің ашылғаны биыл 2-ші жыл болады. Әрине, дарынды тұлғалар, дарынды оқушылар, жан жақты
білімі жоғары деңгейде ұстаздар білім беріп жатыр. Сондықтан да ізденуді, шығармашылықпен зерттеуді біз әрине қолға алып жатырмыз. Сондықтан да болашақ жарқын болады деген ойдамын. Енді қазіргі уақытта бізді барлығымызды, кішкентай балаларды, оқушыларды тіпті смартфон жаулаған уақыт, осы тұста осы ақын жазушылардың шығармаларын қаншалықты дәріптеліп жатыр? Осыны, яғни көбісі қазір кітапты оқымайды, яғни телефоннан, Инстаграм желісінен, әлеуметтік желілерден видеоларды қарай салады. Тіпті қызығушылық жоқ десем де болады. Сол қызығушылықты ояту мақсатында қандай да бір іс-шаралар жасап жүрсіздер ме? Яғни бір қандай да қазіргі таңда кітаптарды тегін тарату деген секілді, немесе бір қандай бір қызықты дүниелер жасалынып жатыр мектепте? Әдебиетке, тарихқа баулу үшін деген сынды. Енді мына тарих пәніне келетін болсақ, енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, дұрыс айтасыз, балалардың кітапқа деген қызығушылығы күннен күнге төмендеп бара жатыр деп. Бірақ мен өзімнің кеңес дәуірінің соңғы өмір сүрген адаммын. Сондықтан әрбір мен өзім сабағымда, мысалға Бауыржан Момышұлы өттік па, сол кісінің еңбектерін таныстырып, сол жаңағы еңбегінен үзінді жататқызам. Бауыржан Момышұлы болсын, енді Абай жолын оқымаған ол қазақ емес, деп әрбір сол 68-ші бетте, 78-ші бетте қандай жаңағы әрбір шығармаларына бір үзінділерін оқушылардан тыңдап отырамын. Мысалға мен айтам, Ахмет Байтұрсынов болсын, Міржақып Дулат болсын, сол шығармасын, қазақ әдебиеті мен тарихта үлкен байланыс бар ол. Сондықтан мен жалпы оларға айтам, менің интернеттен алып келген сіздің жаңағы баяндамаңызға қанағаттанбаймын. Кітаппен оқытуға жалпы талпынысты бір кішкене оятып жатқан сияқтымын. Жақсы. Енді мынадай бір масштабты сауал болсыншы, жалпы қазіргі кезде мынадай бір түсінік қалыптасқан тарихты тек қана жеңімпаздар жазады деген. Тарих бұрмаланып жатыр деген. Мысалы, Геродот жазбалары деп айтып жатады бізде. Дегенмен Геродот жазбалары сақ пен дайлар туралы жазған, иә? Дегенмен Геродот сақтармен дайларды көрмеген өмірінде. Көрмеген тайпа туралы қалай жазуға болады? Бізде шынымен тарихты жеңімпаздар жазатыны рас па? Оған енді өздеріңізде білет шығарсыздар үшін жаңа мен бір алдыңғы сөзімді айтып кеттім ғой. Енді шындығын қарағанда бұл енді біз енді қаншама жыл тарих, енді қазіргі тарихшылар жұмыстанып жатыр. Тарихта айтылмаған шындықтарды мен осы бір жылдықта 6 томды Қазақстан тарихының кітабы жарық көреді. Сол еңбекте тарихшылар енді кейде бір қарап отырсам, мына оңтүстіктің ғалымдары кішкене өзінің жеріне қарай бұрмаланып, кішкене соның ғана тарихтарын бізге көрсетіп жатыр. Кейде мен өзім ойлаймын, енді біздің батыстың да жаңа көрнекті ойшылдары, қоғам қайраткерлері көбірек айтылса екен деп, енді осы кітап мен жарық көреді. Сондықтан да тарихтағы шындықтар, шындық айғақтар енді қайтып жаңғырылып жазылып айтылады. Ал әдебиетте ше? Әдебиетте мысалы белгілі бір Абайға қатысты, Мұқағалиға қатысты кино түсіріліп жатады. Осы бір кинолар қаншалықты шынайылыққа негізделген? Әдебиетпен жалпы қоғам үндесу жатады. Өйткені тарихын білмеген, әдебиетін білмеген ұрпақ әрине болашақты жарқын болжай алмайды деп есептеймін. Өйткені болашағы жарқын болу үшін ол тарихына терең үңілу керек. Сондықтан да жаңа көркем шығарма оқуда болсын, немесе тарихи тұлғаларды тануда болсын, жалпы бүгінгі күнде менің бір 11 жасқа сабақ берем, сол кезде бір ойлы, ой ұшқыр, терең мағынада көркем шығармаға құштар оқушылар бар, көркем шығарманы жақсы оқиды. Бүгінгі күннің жарқын болашағы сол тұлғалардың еңбектері арқылы келгендігінің көрінісі деп маған жалпы түйінді пікірлер айтып, өзінің ойларымен тоғысып жатады. Ал қазіргі таңда мектеп бітіруші оқушылардың көбісі, мысалға, математика немесе бір IT саласына түскісі келеді, ал тарихқа, әдебиетке қызығатын жастар саны көп пе? Болашақта бір осы қазақ әдебиетінің мұғалімі болғым келеді, немесе тарихшы болғым келеді деген. Қоғамдық гуманитарный бағыттағы 11-ші сыныпқа сабақ беремін. Жалпы сыныпта 27 оқушы.
әдебиетке құштар оқушылар бар. Жаны құштар, тілім деп, дінім деп, жалпы өзінің тілін, дінін көркейтсем, ұрпақ санасына арғырата өзімнің ізімді қалдырсам, жалпы деген оқушылар бар. Мысалы, атап айтуға болады, Алпамыс қызы Динара, Жарқынбай, Эльмира деген оқушылар жалпы әдебиет саласын таңдап отыр. Бұл да бір мысал қарап отырсаңыз, ұстаздың деген статусының жоғарылығы деп есептеймін. Рахмет, енді бүгін бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге. Жалпы тілін, дінін, ділін дарата беретін оқушыларыңыз қатары көп болсын дейміз. Ал біз келесі кезекте бейне сюжетке кезек береміз.